Сауд Арабиясының билігі заңсыз мигранттарға қарсы қатаң шаралар қабылдап жатыр. Оның аясында 23 мыңдай эфиопиялық азамат депортацияланады. Саудия билігінің мұндай шешіміне соңғы уақытта полиция мен мигранттардың арасында қақтығыстың жиілеп кетуі түрткі болып отыр. Қарашаның 10-ында шетелдік жұмысшылар құқық сақшыларымен жанжалдасып, 3 адам қаза тапқан, 68-і жараланып, 500-ден астам адамы тұтқындалды. Мигранттар полицияға тас лақтырып, суық қару қолданбақ болған. Қамалғандардың барлығы да депортацияланады.